Евроодақта жұмыссыздық пен кедейшілік жайлат. Аймақтағы еңбек биржаларында 19 миллионнан астам адам екі қолға бір күрек таба алмай жүр. Австрия мен Германияда халықтың 5% жұмыссыздар қатарында. Бұл көрсеткіш Францияда 11, Италияда 12%. Ал сарапшылардың болжамы көңіл көншітпейді. Европалық сарапшылар дағдарысқа қарсы қабылданып жатқан шаралардың дәрменсіз екенін айтуда. Қатаң үнемдеу шаралары қаржылық тұрақтылыққа бастап борыштарды едәуір азайтты. Алайда әлеуметтік төлемдерді төмендету тұтыну көлемінің қысқаруына әкеліп соқтырды. Нәтижесінде экономика тығырыққа тіреліп дағдарыс күшейе түсті. Как мы видим, то, что происходит в Греции, да. Грекияда не болып жатқан білесіздер. Қаржы жағдайы белгілі дәрежеде тұрақтағанымен, кіріс деңгейі күрт төмендеп, тұтыну мөлшері айтарлықтай азайып кетті. Қорыта айтқанда, жасалған шаралардың нәтижесі кері кетіп, экономикалық өсім болжамы нашарлады. Евростатистиканың мәліметтері бойынша Еуроодақ елдерінде 85 миллиондай халық кедейшілікке күн кешуде. Тағы осыншама адамның тұрмысы нашарлап кетуі мүмкін деген болжам бар. Халқының тең жартысы кедей тұратын Болгария, Румыния және Грекияның жағдайы тіпті мүшкіл. Аталған одақтың арнайы комиссиясы жуырда Еуропа елдеріндегі кедейшілік туралы арнайы баяндама жасады. Орта есеппен алғанда Еуроодақ халқының 12% жұмыссыз. Испанияда әрбір төртінші, ал Грекияда әрбір үшінші адам еңбекпен қамтылмай отыр. Бұған қоса жұмыс табылғанның өзінде кедейліктен арылу мүмкін болмайды. Себебі тапқан жалақысы ең төменгі күн көріс деңгейінен аз болуы мүмкін. Сондай-ақ Германия мен Ұлыбританияда кедей немесе жұмыссыз жүрген азаматтардың қатары жетіп артылады. Тұрмысы нашар адамдарға Чехиядағына материалдық көмек беріледі. Дегенмен бұл мәселені шешпейді, тек бюджет шығынын артырып келеді. Сейчас происходит кризис. Қазір Европа елдерінде зейнеткерлер саны көбейіп, керісінше жас балалардың саны азаю салдарынан еңбек етуші адамдар жетіспеуде. Сондықтан ауқаттылық мемлекет үлгісі құлдырап барады. Сондай-ақ Бельгиядағы еңбек ететін адамдар қатары сиреген сайын қазынаға түсетін салық көлемі де азаяды. Экономикалық өсім болмағандықтан әлеуметтік тапшылық көбейе түседі. Осыдан соң зейнеткерлік жасы ұлғайып, төлемдер қысқарып, зейнетақы саясаты қайта қаралуы мүмкін. Сарапшылардың айтуынша, Еуропа бойынша экономиканы жандандыруға және жұмыссыздық деңгейін төмендетуге бағытталған шаралар қабылданбаса, жағдай күрделене түседі. Гүлдәрия Шамұратова, Жанат Эрнст, Жомарт Ахметов, Брюссель, Бельгия.